Бакуге сапар аясында мемлекет башысы Қасым-Жомарт Тоқаев Молдова президенті Майя Сандумен кездесу өткізді. Тараптар екі ел арасындағы дәстүрлі достық қарым-қатынасты. Ең алдымен сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық салалардағы ынтымақтастықты кеңейтудің мүмкіндіктерін талқылады. Кездесуде Майя Санду келесі жылы Астанада ашылатын Молдова елшілігі ықпалдастықты дамытуға септігін тигізетініне сенім білдірді. Сондай-ақ президенттер екі жақты жоғары деңгейдегі сапарлар ұйымдастыруға уағдаласты.